Видео басталмай тұрып, достар, Сезім деген каналға жазуларыңызды сұраймын. Ол өте керемет канал, тезірек жазуларыңызды сұраймын міндетті түрде. Ол, міне, ол қыз, міне, Free Fire түсіреді, міне, өте керемет қой канал. Тезірек 100 подписчикке жеткізіп тастайық, достар. Жазылып болдыңыздар ма? Ендеше біз видеоны бастаймыз. Кеттік, го! Сәлеметсіздер ме, достар? Иә, енді сіз ешқайда бармай, бір приложение арқылы, сіз бір программамен азық түлікке, яғни заказ беруіңіз, тапсырыс берулеріңізге болады. Міне, осы приложение скачать етіп аласыздар, болды, ешқайда бармайсыздар. Міне, өзі тегін әкеліп береді. Осы скачать етіп алып, заказ берсеңіз, тапсырыс берсеңіздер де болады, өзі әкеліп тастайды. Өте керемет канал. Міне, көбінесе, міне, комментарий жақсы жазылған. Міне, «Бесплатно раздаю лайфхак, как заказывать за полцены, если вам не должны в ресторане еды обязательно. Вас нравится приложение, удобно в использовании, особенно в меню, когда приходишь на ресторан», дейді. Өте керемет канал. Енді ешқайда шығып, сіз не істей алмайсыз, ешқайда шығып, тапсырыс беріп жүрмейсіз. Енді осы приложение арқылы азық түлікке заказ, тапсырыс берсеңіз болады. Бәрібір каналына жазыламыз, лайк басамыз.